Баршаңызға сәлем достар. Қазір магнитная бумага жайында айтатын боламын. Осындай сатып алдым. Көбісі осыны жіберетін, осының фотосын. Обычно принтерлар шығарады ма деп. Мысалы, менікі Epson 486 деген принтерім. 580 граммды шығарды. Хотя принтер 270 граммға дейін шығаратын принтер. Жаңа тексеріп көрдім, шығарды. Қазір сіздермен тағы біреуін шығаратын боламыз. Магнитная бумага именно осы қандай болады соны көрсетіп кетейін. Міне қараңыз, магнитная бумага. Алды глянцевый, ал арты уже магнит. Міне уже дайын арты, көрдіңіз бе? Міне арты уже өзі жабастырылған, дайын. Тек қана сіз латокқа салып шығара бересіз. Латокқа салған кезде сразу 4-5-еуін салмайсыз қағазын. Бір-бір деп саласыз, өйткені магнит бір-біріне жабысып қалуы мүмкін. Міне ішін көрсетейін. Міне көрдіңіз бе? Алды ақ, арты уже магнит. Ішінде 10 штук болды. Көбісі именно осы суретті жіберетін, ал мен бұны шығарып көрмегендіктен айта алмайтынмын, шығарады ма, шығармайды ма. Көрдіңіз бе? Енді оказывается осыны ала берсеңіз болады. Бағасы да қымбат емес. Бағасы 3,000-3,500 теңге аралығында тұрды. Менде 10 штук ішінде. Міне магнитная фотобумага, скрин жасап алсаңыздар да болады, қараңыздар. Міне. Скрин жасап алсаңыз да болады. Анылан қазір латокқа саламын. Көрдіңіз бе, латоктан андай шеті бар. Осыны кішкене тақап қойыңыздар. Өйткені былай тұратын болса, қағаз шыққан кезде қисайып кетіп шығуы мүмкін. Сол үшін обязательно мынаны тақап қоясыздар. Мне мен распечатканы через телефон шығарам. Қазір көрсетейін, өзім қалай шығарам. Сохранить фотоны жүктеп алдым өзіме. Енді Epson Printқа кірдім. Epson Print и өзімнің галереям ашылады. Осы жерде выбрать, готово, печать фотографии. Параметрын қарап алыңыздар. Размер бумаги А4, тип носителя Epson глянцевая, макет без полей или с полями шығарсаңыз да болады. Именно осыны с полями или без полей шығарсаңыз да бола береді. Качество печати высокое, стандартныйға да қойсаңыз болады, өзіңіз білесіз. Менде қазір высокийда тұр. Печататқа басам. Мен өзім осылай телефон арқылы печатқа шығарамын. Ноутбуксыз жұмыс жасаймын, барлығы затты через телефон. Міне қазашын ашып көрсетейін. Осылай шығып жатыр менде. Міне шықты, қараңыздар, жазуы барлығы анық көрініп тұр. Арты магнитная. Алды бізде. Қазір ортасын бөлем. Сонда получается А4 форматында шығардым. Ортасын бөлген кезде ол А5 болады сізде. Міне. Ортасын қалай бөлеміз? Қараңыз, обычный канцелярский нож, және де бізде сызғыш. Енді қараңыздар, міне өте әдемі. Бұны мен холодильникқа жабыстырып қоятын боламын. Қазір холодильникқа жабыстырамыз. Магнитный жай ғана жабысып қалады былай. Күшті тұра береді. Міне арты. Егер осыны электрондық түрі керек болатын болса, маған WhatsApp-қа жазсаңыздар болады. Қазір номерімді комментарийдің астына қалдырып кетемін. Бұл бізде хит шаблоны деген каналдың ішінде бар. Хит шаблоныға доступ идет 1 жыл. Немесе менен осыған керек болса электрондық түрде ала аласыз.